Қымбатты көрермен, ал біз бағдарламамызды жалғастырайық. Негізі Әбіш Кекілбаевтың 80 жылдығына орай бас қаламыздағы Жастар театрында Нәр Тәуекел халықтық қаһармандық драмалық дастаны қойылды. Бұл қойылым ел ішіндегі алауыздықты тыйып, бар мақсаты асқақ арман мен ұлы мұрат жолына біріктірген Абылай хан туралы. Абылай ханның образында белгілі актер Әділ Ахметов шеберлікпен ойнаса, Шыңғыс Жақыпбай, Дәурен Серғазин, Бекболат Құрманғожаев секілді өнер иелері өзге де кейіпкерлерді сомдады. Қойылымды тамашалауға елордалықтармен қатар елімізге танымал өнер иелері мен зиялы қауым өкілдері қатысты. Алғашында Әбіш өлең жазды. Одан кейін университетте Әл-Фарабиде әдеби бірлестікті басқарды. Біздер алғашқы өлеңдерімізді сонда барып оқып, сол ортаға талқыға салып жүрдік. Әбіш сонда «Миші қызға» деген алғаш өлең жазып оқығаны біздердің есімізде. Әбіштің қолынан өлең жазуда, драма жазуда, естелік жазуда, эссе жазуда, әңгіме, роман бәрі де келеді ғой. Себебі ол табиғат о баста жаратылса солай талантты берген ғой оған.